Бірінші қазаннан бастап жедел респираторлы вирусты жұқпалар мен тұмаудың жаңа эпидемиологиялық маусымы басталды. Бұл маусым келесі жылдың сәуір айына дейін жалғасады. Ал жыл сайын аталған жұқпалар мен 20 мыңнан аса, ал тұмаумен 130 мыңнан аса тұлға ауырады. Апта сайынғы жүргізілетін мониторинг мәліметтері бойынша облыста жалпы жедел респираторлы вирусты жұқпамен 30% жүкті әйелдер және 60%-дан аса бір жасқа дейінгі балалар ауырып ем алады. Қазіргі таңда сондықтан эпидемиологиялық маусым басталған бойынша барлық облыстағы медициналық мекемелер қазіргі таңда осы індетті емдеу диагностикалауға дайын. Ол үшін тиісті құрал-жабдықтар, тиісті дәрі-дәрмектермен, оның ішінде вирусқа қарсы дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілді. Маусымдық тұмаудың алдын алу ең маңызды процестердің бірі болып отыр. 97-98% тиімділігі бар вакцина аурудан толық қорғамағанның өзінде екпе алған тұлға ауруды асқынусыз ең жеңіл түрін өткізеді. Ол үшін биылғы жылы жергілікті бюджеттен 99 мың доза екпе Ресей елінен алынды. Бұл вакцинаны халықтың ең әлсіз тобы, жетім және есепте тұрып жиі ауыратын балалар, қарттар мен мүгедектер үйіндегілер, жүкті әйелдер тегін ала алады. Ал қалған тұрғындарға барлық 11 аудан мен қаламыздағы 9 емханада халықтың жеке қаражатынан ақылы түрде жүргізіледі. Ақылы болуының себебін сұрағанымызда. Бұл жұмыс только жергілікті бюджеттен жасалынады, мекеменің қаражатынан жасалынады и өз тұрғындардың ақшасынан жасалынады. А осы біздің мемлекеттің қаражатына бүкіл осы халыққа, 100% халыққа бізде, например, осы Жамбыл облысында миллион ғой, біз миллион доза алуымыз керек, а біз 99-ақ доза алдық. Өйткені жергілікті бюджеттің ақшасы бөлінген сол, 99 мың вакцина только алынуға мүмкіншілік болды биылға. Оның өзінде де біз қуанып отырмыз, өйткені былтыр біз 7% 77 мыңға, 78 мыңға қалғанбыз. Брифинг барысында білім басқармасы да облыстағы мектептерде тұмаудың алдын алу шаралары толық жасалғанын жеткізді. Бүгінгі күнге облыста барлық медициналық мекемелер жедел респираторлы вирусты жұқпамен ауырған науқастарды қабылдауға және ауруханаға жатқызуға дайын. Дәріхана жүйелері де дәрі-дәрмектермен, оның ішінде вирусқа қарсы препараттармен, бір реттік бетперделермен толық қамтылған, дейді жауапты мамандар. Жансұлу Дүйсенәлі, Ермек Кеншімбек, Жасұлан Айарбеков, 7 News.